Мен қазір үйіме барып демалып қайтайын, өзі кеш батып жатыр. Так. Мен үйіме секіріп барайыншы кәне. Ойбай! Ой! Мотоциклмен айдап түнге қарай кете берейін. О, опана! Е, Али Кизетке барып қайтпасам мен. Ема. Бір Али Кизет жоқ екен ғой. Братан, сендерде бургер бар ма? Иә, иә, бургер, бірақ... А, бургер бар. Бірақ сен... Ей, не тонап жатсың, е, бергеш бері. Е, братан, е, болды, болды, қайтарып берем. Точно қайтарып бересің ба? Иә, иә, братан. Братан, маған бургер беріңізші, бургер. Жақсы, дайындап береді 5 минутта. Тез дайындайды екен. Жақсы, мен отыра тұрайын кішкене. Опана, менің бургерлерім келді. Ойбай, ё-моё. Е, братан, кешіре ғой, кешір. Фу, не сасып кетті ғой, не жұмыртқа жегенсің ба, ё-моё. Бір кетші бар менің затымнан. Опаны, ема, братан. Қысырып қалдың ба, не? На, на, братан, өтші, братан, өт, өт. Болды, братан, енді сен шыға алмайсың. Еба, братан, сен нәнсің ғой менен, ай. Отам, братан. Қарап қояды артына. На. На, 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 на. Осылай бала кезде мені ұрды ғой. Сен ұрған. О! На. Так. На. Ал бері кел. Ойбай, мына полиция ұрып қояды ғой, бергеші мені, на. Болды, полиция қой. На, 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 на. Өліп қалды. Жақсы. Е, кім билейді, кім билейді? Келіңдер, билейтіндер келсін. Тек қана билейтіндер. О, міне полиция, біздің мырза келді. Top 3 cheesy Colby Jack. Colby Jack. Ей, қарындас, айдай жүзі жамалың, лағыл моншақ. Опана. Уй! Ойғана шыққан бүлдірген, қырғада өскен бүлдірген, айналайын қыздар ау, қадіріңді кім білген? Мә, мен дәрет сындырып қойдым керек. А, шыдамай жатырмын. Қайда менің үйім, қайда? Тезірек баруым керек. Мен әйтпесе мен дәретім шығармай жатыр. Е, мынау не ақша деп жүр? Мынау не ақша деп жүр? Мә, қызым, қолыңнан қолдақ жейміз. Керек болса, мә. Ё-моё. Так. Тезірек үйге баруым керек, әйтпесе мен дәрет жіберіп қоямын. Қайда туалет, туалет, қайда туалет, туалет. Давай, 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 давай. Ух, ё-моё. Мен онда барып ұйықтайыншы. Ё-моё, ұйқым келіп кетті менің. Ё-моё. Ей, барлықтарыңа сәлем, достар. Сіздермен бірге мен Нұрғали. Бүгінгі видео аяқталды. Видеоны ұнаса лайк басып тіркеліп кетіңдер. Сау болыңдар.